Күніңіз яқшы болсын, Балия Мағат. Бұн емадың басы, дүйсенбі, қарашайының 14-ті. Айдың бойында мен күз шағының ярасықлығын ежулеп келемін. Көп адамдарға күз өңде сүйергіл шағы болады. Сондайларын санына емде суретшілер, шайырлер, бары де өнерші адамдар кіреділер. Черкес қаласынан Эльза Байрамукова да күз суретін сүйеді. Біз онымен қала паркында растық. Эльза Байрамукова – карчы. Фотосурет пен карчеге тағаны 10 елдан дартты. Сөйлегі көз шағы, оның ерасықлығы, түслердің байлығы, оның бөтен дөбек яңы ісілерге дәурендіреді. Арбір япырақ, я терек, я өлін объектив арқалы яңланады. Ең сүйген ел шағым көз деп айтпаға боламын. Неге десен, бар ерде де түрлі-түрлі түслер болады. Ем арбір адемді түрліше картке түрмей болады. Күзде ең ару ерлеріміз, вапши өзіміздің республикамыз ветті де бек ярасық ерлеріміз бар. Бірінші Дамбайдан басылағым келеді. Дамбайдың құры елі, баратырған елі бек көңгілімге етеді. Онда просто деп қарап тұрсамды, үйремге елі болады. Көдір қарап тұрғым келеді, сөйтіп көзім той алмайды сой ярасыққа. Архиз веткеде, Тибирда веткеде барсамда, сөйтіп адемлерді алып, өзім бірше ойланып, әкетіп, сұрып көтер тұрғым келеді. Бұн Эльза қала парклардың бірсінде көңілі көтеріліп, ярасықлы суретлер ізлеп келген. А табиат банкарлегенен басқа, ол адемлердің фото суретлерін дәтпеге сүйеді. Артыр адем, ол тарих, өз алдына қасиет дейді ясысыда. Оның басқалығын табу, қасиетлерін көрсетіп білу, ене сонда шынты ұсталық. Бірінші адамларым менің балалар еді. Неге десен, басылағаман кішке ясымды тауып, үйде отыртан заматында сорды картке түсіріп басылағаман. Сонадан уже садикте ярдамласып, кішкелерді картке түсіріп, утренниклерді бағасылып, қылғытып басылағаман. Адемнің суретін картке түсірі үшін, арбір адемнің өзінің бір ярасық несі бар, дұрбаты. Адемді көрмей, қайырды түрігімді мен айталақтыман. Адеммен сөйлесем, соны аңласам. Құры созаматында басымға кіреді бір ярасық бір нелер. Сон үшін адеммен сөйлесем сүйемен, көрсем сүйемен. Күлігінін, көзлерін, шырайын, сол моменттен әтемен салой затларды. Юқларым, қардашларым, анам, атам, сіңілім ярдамласадылар, балаларыман да болсын, өзім де болсын. Ең басынан басылап, анам ең икон елдасым мен. Қарчылықпен елімді да сол қасымда тұрып, аңлатып, үйретіп. Икон басынан зат көрігеді, қайтып сүйеді халық қыралға, қайтып көңіліне кетпе болағын анам үйретеді мен. Соның үйреткенімен ақыртын барамын. Неге десен, құлығымта бек сүйемен, баларымта есімнен кеткілкім кемейді, қасыларында тұрғым келеді, үйреткім келеді, сүйігім келеді. Сон үшін күндіз, мене ема күнлерде қасыларында тұраман, сордың оқуларыма нелермен алысаман. Ама бос күнлерде, базар күнлерде құлық өтіп уже үйремге тигендей құлығымман алыспаға боламын. Заман кетеді, яшау кетеді, ама мен өзімнің ызымды, еткен құлықларымды, адамдардың есінде тарихта қалдырғым келеді. Өкінішке асығыслы яшау ағынында сосындай заманлар бек аз табыладылар деп бөліседі яс картшы. Өз ойларға көміліп, жүрекке еткендей сурет тауып, тынық ерде ойланып отыру ол мұтылғысыз уақытлар. Ама алдыда яңы мұратлар. Яңы яшауға ендірілуін сақлайтаған проектілер, арбір етімісілі іс, мұраттан басланады. Менім қолымда екінші кере баспалаудан шыққан ноғай тілінде язылған алтын кітаптың бірінші экземпляры. Бұл кітап балаларға деп аталған, оның іштелігі түзушілер ақында бізбен Қарашай Шеркеш Республикадың мүлетлер ісілері баспайым көлемлік білдіру амалары бойынша министерствасының бөлік башысы Асхат Карасов пресс-орталығымызда хабарласты.
Күн яхшы болсын, Асхат. Сау бол келгеніңге, заман тапқаныңға. Бүгінгі біздің хабарласуымыз әлбетте сіздің министерствоңыздың құлығы ақында. Бірге сек құлықлар етілінген, сөйле елдің соңы келатыр. Әлбетте елдің соңында біз қадейді бір тамамлар соғамыз. Сонан себеп сіздің құлығы ақында айтқанда, мүлдетлер ара, достықлар, айқасуға қаратылан құлығыңыз ақында айтқанда, әрбір баладан алып, үйкенге шейін сіздің құлығыңыз қаратылған сұлтума. Міне, балаларға не зат етілінген сізде? Балаларға, школда оқыған балаларға, оқытушыларға. Міне, былтыр бір ару кітап шығарғамыз. «Сказки народов Карачаева Черкесии» деп айтылынады. Сол кітапта Саулай Карашай Черкес Республикадың мелітлердің әртегілері орысша әм со ана тілмен салынған. Бұл әкіншісі баспалану шықты. Сау болсынлар, біздің ұқчондығымыз Суюнова Насыпхан, Кукаева Софият, Найманов Асан ноғайлардың әртегілерін, тақпақларды, ойынларды, ерларды жиып, мұнаде ярасық бірару кітабыны шықты, алтын кітап деп. Анау әкіншісі баспалану сізге подарака әкелдім. Сау ол Асхат, бек разымыз. Біз білеміз, былтыр сосындай алтын кітап шыққан еді, ама былтыр ол тек 500 экземпляр болып шыққан. Әлбетте біздің мүлетке, көп ұзақ ерлерге шашыраған мүлетімізге ол айлақты бек аз еді, алушылар да көп болдылар, қызықсынғанлар да көп болдылар. Бұл, яғни, сосы кітап яңыдан баспаланған, соның ақына айтсаң кен, қай қадыр экземпляр болды, қайда ебергесіді. Еміне іштелігі ақында біраз ашқыласаңын керен тепізге. Әшемінен мұна кітап екіншісі баспалануы, 1200 экземпляр шығарғамыз, дополненное переиздание дендей. Сол кітапты Аллах айтса Ноғай районға, Ноғай елге, Дагестанға еберекпіз. Әм керуге біздің анда яшайтан балаларға, әм оқытушыларға. Үлестіріксіз. Әші. Іштелігіне зат кірген де асқап. Мұнда ноғайлардың әртегілері, юмақлары, тақпақлары, бесік ерлары, балалардың ойналары, сон адизатлар дапалния етіп шығарғамыз. Сосынды кітаплар, мен білеймін, сіздің құлығыңызған, сіздің құлықшылардың ярдамын шығады. Басқа тілдерде де, тек ноғай тілінде ту, басқа тілдерде де шықпа, қырғыланам, шыққаным, қайда елдеді? Әші, мұны кітап, алтын кітап, ноғайлар впереди планеты сейді ендей, первый выпускы ноғайша шыққан. Бұл, мұны келік тайда, қарашай шығыяқ. Шерке шығыяқ, и Алла қайтса, келік елда абазашат әтеріміз. Бары тілдерді де шығыяқ, сонма? Әші, әші. Ел бойында ұзғарылған құлықларды тергеп қарағанда сіздің министерствоңыз қатынасқан, өзі әзірлеген, ұйғынлаған, ортақшылық еткен айлақта көп амаламалар оздылар. Олардың ішінде яс адамдарға, яс яуқаға қарарланған форумлар да бар еді. Соның ақынан біраз ашқылап айтсаң екен. Яс яуқа үшін министерство ел сайын форумлар, түгір үстеуларды ұзғарып тұрады. Міне, кеткен айда, октябрьде, архизда бізде межкультурный диалог форум деп ұзған. Онда Қарашай Шеркеш Республикадан, Қабарты Балқар Республикадан, Адыгеядан 100 яс адамдар қатынасқан. Сол кеткен форумда бізде эксперт болып, Қабарты Балқар Республикадан Миннацтан министрі, біздің министерстводан Минкульттан, Минмолодеж министерстводан аппарат полномочного представителя президента в Северо-Кавказском федеральном округе сонади экспертлер болған. Тада шақырған адамдардың православный исламдың әрекетшілері форум бізде региональный еді. Бұл со столетиемен министр айтқанман шақырғамыз, қоңысыларымыз бізді шақырғамыз Адыгеядан, Қабарты Балқар Республикадан. Асхат, мне көп болмай, тек не өнерді айтпа болақ, біздің Керу Кавказ Академиясында, біздің Кавказ мүлетлерінің тарихына, маданиятына аталған икон, сонды форум болды, оны да сіздің министерствоңыздың қаршығымен ұзғарылды, соның ақынан айтсаған кен кімлер келген еді, қадей өлшемде еді, кімлер қатынастылар, қадей сұраулар тергелділер со форумда. Әшеміне яңыларда министерстводың ярдымман Северо-Кавказский государственный академияда со форум кавказоведов деп айтылады озды. Онда со тарихшылар, Кавказ мүлетінің тарихшылар жиылып, со проблемада абсуждайтып,
100 адам, 100-дан да көп адам қатынасқан. Онда мизатлар қаралды да, тарих яқтан ма, мәдениет яқтан ма, қандай сұраулар бар еді? Основной тематикасы тарих, мәдениет та болған, тіл да болған, основной тематикасы именно историклер жиылған. Милләтләрнең исләренә аталган сораулар әлбәттә салой кралымызда өткөр кызыклы сорауларның берсе булады. Нигә дисәң, безнең кралымыз күп милләтле крал. Сондан себеп сезнең елчиләреңез, сезнең министерствоның башлыгы, елчилеге, олар да күп ердә уртакчылык итәләр. Сотыңмы менә яңларда да бер сондый яңлыгыңыз булды, соң аңлатсаң икән. Ашы ел саен безнең министрыбыз Кумуков Альберт со Москвада булган форумга барады. Онда Саулай Россиядын министрлер жиылып, актуальны проблема межнациональных отношений, гармонизации, межкультурного диалога, сонади затларды обсуждает общие решения келедлер. Быйыл бизим министрмиз зампредседателя правительства Жээнбек Нучич Суюнов барган. У форумдын аты «Народы России» деп айтылды. И со форумдын ишинде сбор жыйын министрлердин жыйыны под председательством федерального агентства болот. Асхат, онан басқа әлбетте көлемлік білдіру амалармын айқасқанан себеп, сіздің министерствоңыз біргесек конкурсларды әзірлейді, ол журналистік конкурслар, соның ақынан біраз қараушыларымызға айтсаң екен. Аше ел сайын біздің министерствоңыз екі басқа конкурс журналистов жүргізеді. Бір тематикасы межнациональные отношения, екінші тематикасы противодействие терроризму и экстремизму. Со конкурс, он екі номинация ман болады. Быйыл, мені бүгін награждение сауалық по межнациональным отношениям. Сауыл Асхат, бүгін келгеніңге, сосындай ару хабарлар, ару кітаплар бізге келгеніңге. Мен ойданаман бардың оғай халқына сосы кітаплар әлбетті бек қызықлы болар. Асаға құлыңда юғар етімізлер сағынаман, бізім теле қараушыларын есіне саламан. Бұл бізде қонақта Қараша Шеркеш Республикасының Мүлетлер Ислері Баспа М көлемлік білдіру амалары бойынша министерствасының бөлік башысы Асхат Карасов. Сөйле бізім адабиат елғысылар деген рубрикамыз. Фарида Сидахметова, «Күздің вальсы айланып». «Күздің вальсы айланып, соңы япырақ түседі, Йылы яққа йоланып, құста қысты сезеді. Ақ шашлары ялвырап, кең етіклерін шешіп, Йоллаушылар, ямғырлар өтеділер, күзді кешіп. Ялғыз қалған бөрідей, Боран бозлауын басылар, не тез суық келді деп, күрсінерлер елдасылар. Асан Найманов, «Алтын көз». Алтын түсілі япырақлар, ұшып ерге қонадылар, еллер есіп ақұшдан күндер суық боладылар. Кетті яздың бостаны, келді міне алтын көз, Енді бізге шілле қайда, азварымда салқын күз. Яуадылар тоқтамай, кеші күндіз ямғырлар, Ел яққа йол алды, ауадағы көп құслар. Бізім юртымыздың 100 жылдығына аталған бөлікте халқымыздың айтулы әдемдер ақында хабарлаймыз. Яслық шағы икун халқауының сыйлы яшаушысы, педагогика тармағының ветераны Завтхан Касаевна Карасоваға үрекке ярық ескерулер қалдырған қызықлы шақ болды. Ол өзінің тек яслығын тұл, салы яшауын ауыл балаларды оқытуға бағыслаған. Біз 10-й класс оқытылатан заманда яңғы закон шықты. Үш жыл құлығы өтіп олып, аңсын үшқат жүксіп. Историкті маға курс күн әлі басымыз. Ойдан атаным историк болырман, историядан оқырман деп, и үш жыл құлды өткенім сұм, құлды өттім сақолда, комитет комсомолда. Вот. И оннан мен барып түстім Саврапольский пединститутқа. На историко-филологический факультет. Группа историк, группа В, это были историки. Соны оқып құтылдым, 5 жыл оқыдым, вот, өзімге не алдым, историк болдым, орысшаны білдім, оқытылар, литература талдық. Оқуын етімісілі бітіргенен соң, Яз Завтхан Карасовады сойыларда әдеттегі болғанынша құлық өтпегі деп туған ерінен ерекке ебереділер.
алған білімлерін яшауда қолануға ол жүрек тілезуімен асығады. Практика болған еріңізден деді, родителер бізге письмо жазғандар деді, чтобы бізді верно, сонда қайтармаға, сонда обратно школға, не Арзгирский район, село Каменная Балка. И к районному направлению біз сонда кеттік, математик қызбан имен. Онда қосағым таптым. Орсияс, Ивашенко, Василий Никитович. Вот, екі баламыз болды, қызым болды, Галина, и ясым болды, Валентин деп. Но Валентинді білесіз, после армии қалды. Қызым өзімді үшіл болған, көп қыдырдым. Якутияда болдым, Кабарина Балканада болдым, братым сонда еді. Вот. Но все равно үйге қайтым келеді айынды. Қайтым келеді айынды. 1978 жылда мен ауылға қайттым. Арасы көп кетпей, білмендіру бөлігінің басшылығы, ясы оқытушының ұйғынлаушы тамадалық қасиетлерін еслейді. Сөйтіп, Завдкан Карасова өзі туған орта мектепті басшылап басылайды. Сосы күн Завдкан Касаевнады йоқламаға деп оның ыс елдасылар келген еділер. Сосыны елғысылар оларда оқында бола тұрадылар. Бірге құлық өткен еллар сосы адемлерді саулай яшау бойынша досластырған. Көп еллар бірге құлық өттік. Бек егіт болып, ақылын көтірі коллективке салып, яныңды аямай, мен сені ертеден тарыймын. Бек адамға яныплы қасайынады. Мен оны чөз сөйтке, мен қарадашлығымызды бар, оға да қарамай, бізім халқымыз Сарублиев аған экзамен бермей деп, о переживай етіп, қасайыны адамға бет берет әнеді, адамды сүйет әне адам еді, мені коллективді де көрді, көп еллар бірге құлық өттік. Бір көп еллар құлық өттік, деді, школымызда. Көттүрі үшілді сыйлап, үшілді уважда етіп, сөйтіп, яшады. Адыға біз районды, екі районнан, бізді көттүрі біз алдыға үйіргіміз. Біздің предметлер всегда, например, айта физкультурадан мен первый мест алып тұрғамыз. Оры открытый уроклар етіп тұрғамыз. Басқа предметлерді сөйтіп, соны есімізге түседі ол қасайымды. Сен құлық өтпейміздің, біз сені есімізден жоймаймыз сені. Всегда алып тұрамыз, есіңге аламыз, жігіт қысқа айықлысын. Маға құлық өтпей бейген үледі, неге десен, өзімді оқытқан оқытушылар. Ол Амитаж Бекиерович, Клав Николаевна, мен өзім орыс тілінен оқытқан учителім, Роза Анварбековна, Лидия Анварбековна. Мен орын көтерсінде айтып бастасам, көп заман алырман. Мен оларды, міне былай простой оқытушылар деп санам айтаным. Олар маға бек икон, төбесіне кетпегенде икон таулар, икон бек интересіне ақылы адамдар болып көрінетін еділер. Солардың ішіне кіріп, соларыма құлық өтіп басылған заманда мен өзімді үшінімен де бек насиплі деп санадым. Аз да болсын бір етімістілер менің яшауымда болған болса, қайдай да болсын бір, қайтып айтайым, польза кейін болсам адемлерге, халқымға біраз өзімді бір ерде де болсын айттырған болсам, ол Касаевнаға тура болып сүйт санағым келеді. Біз оны таза адем. Касаевна сенімей болақ. Касаевна қасында тұрса, құлығында ару бар яқтып, ені сөйтіп, таянмаға болатаған адем деп санайман сені, Завдкан Касаевна. Соң үшін мұна елда бізге ақыл бердің, бізді жүргіздің, бізді қоршаладың, көп ел яшау сағынаман Касаевна. И менім халқымда, Ноғай халқымда да, соны да бейг ару оқытушылар көп. А оқытушы өркені көп. Икон өркені. Міне, бүгін біз саға келіп, хағы үрегімізден айтамыз Касаевна. Сен сол адамсын. Байрақ етіп алып үрмегі болақ адемлеріміз сіз бізім. Сізге разымыз. Сіздейлер көп яшасын, көп болсын. Со сізге тиісілі болып. Сіздің айтқаныңызға біраз да осын келсетан болсақ, мен санаймын, бұлайды отырғандар біз көтерімізде, насиплі адемлеріміз деп.
Берекетлі сыпырадың төңірегінде оқытушыларға сөйлегендей затлар азды. Бүгін Завдкан Касаевна Карасовадың үйінде олар сол ұзақ, ама естен кетпес елларды еске аладылар. Іс елдасларымын бір коллективте еткенлеріне мүсіреулі де боладылар. Сенің айырым неңді айтқын келеті аны, бізді мектепте қарайтанлар көп болатанет, келет анедлер алдыға шығып, бізге айтақ болса да бір тасада айтып, тасада үйретіп, халқын ішінен бір заманда бір өнді бетінен алға жоқ. Қоршалап бізді келген адамдардан алдыға шығып, көтерзатты да ару деп, көтерзатты не деп, көтерзатты ана өзі законтан етті көтерзатты білет әнеді, келгенлермен ару келісіп, тыныш құлық өткеміз, тыныш деп санайман, неге десе қорлық, не қайдам, ондай зат біздің мектепте болған жоқ. Көтерзатты ару болып барғанымда, бүгінде бұл жерде мына кеткен оқытушыларымызды көтересінде білеміз, көтересінде сүйеміз. Әші бей күн разылығымызды білдіреміз сізге. Көп затты үйреткөсіз бізге. Аллах жолыңызды ашсын, жалға. Завдкан Касаевна Карасова яшауының көбісін ауыл балаларына бағыслаған. Оның оқушылары яшауларында өз орнынан тапқанлар. Ама өз әйелінде ол бірде ессіз қалдырмаған. Жүрек елуін, білімін, сүйуін ол әулетлеріне де қаратқан. Завдкан Касаевна Карасова сүйікті әйел, оның жиендері мен жиеншерлері бар. Біз сыйлы оқытушымызға тек берік саулықты сағынғымыз келеді. Оқытушылық әрекет алдында басты төмен егіміз келеді. Сонымен Балия Мағат, біздің ертеңліктегі беруіміз бажарылды, яңы күн, яңы юма, арбір иго. Ара елге тек игі хабарлар әкесін. Яқшылық паңалыңыз.